Сәлеметсіңдер ме, құрметті 10 сынып оқушылары. Бүгін біз тригонометриялық теңдеулер тақырыбын ары қарай жалғастырамыз. Өткен сабақта жалпы тригонометриялық теңдеулерді шешудің формулаларын, ерекше жағдайды қалыптастырған едік. Енді біз қазір күрделі аргумент жағдайында қалай есеп шығарамыз? Соған байланысты бірнеше есептерді шығарып көрсетейін. Сонымен біздің қарастырып жатқан оқулығымызды да айта кетейін. Біз қарастырып жатқан оқулық ол Әбілқасымова. Сол кітаптан 7-де 7-ші есеп, яғни тригонометриялық теңдеулер тақырыбы бойынша. Сонымен бірінші есепті қарайтын болсақ, бірінші есеп бізде 3 тангенс 2х минус 3. Енді минус 3 дегенді біз қазір теңдеудің оң жағына өткізейік. Сол кезде бізде келесідей өрнек шығады. 3 тангенс 2х тең түбірасты 3. Енді түбірасты 3 болғаннан кейін біз қазір мынау 3-ті теңдеудің екі жағына да бөліп жіберейік. Сол кезде бізде келесідей өрнек шығады. Тангенс 2х тең түбірасты 3 бөлінген 3. Енді біз осы жерде мынау 2х деген күрделі аргументке жаңағы мән бермейміз. Өйткені біз тангенс бойынша есепті шешіп аламыз. Содан кейін барып 2х пен жұмыс жасаймыз. Сонда теңдеуіміз келесідей болады. 2х тең арк тангенс, өйткені жаңағы тангенстің кері функциясы арктан келсін, немесе тангенс оң жаққа өткенде арк болады деп біз айтқан болатынбыз. Сонымен түбірасты 3 бөлінген 3 периоды πn. 2х тең түбірасты 3-ті тангенс қай градуста қабылдайды? 30 градус, яғни π бөлінген 6 қосылған πn. Енді біз қазір осы жерде бізде теңдеу әрқашан біз қарапайым теңдеудің өзінде x қалу керек. Демек біз бүкіл өрнекті 2-ге бөліп жіберейік. Сол кезде бізде келесідей өрнек шығады. π бөлінген 12 қосылған πn бөлінген 2. n тиісті z деп жазып қоямыз. Жақсы, олай болса екінші есепке қарайық. Екінші есепте де дәл осылай 2 синус 2х тең түбірасты 2 дейді. Біз түбірасты 2-ні оң жаққа өткіземіз, кейін 2-ге бөлеміз. Сол кезде біздің есебіміз келесідей шығады. Синус 2х тең түбірасты 2 бөлінген 2. Жақсы, онда бізде күрделі аргумент болған 2х-ті өзгертпейміз. Синус оң жаққа өткен кезде минус 1-дің n дәрежесі, синустың жаңағы қасиеті бойынша, арк синустың қасиеті бойынша. Соныменен арк синус 2-ден түбірасты 2 қосылған πn. Жақсы, олай болса 2х тең минус 1-дің n дәрежесі көбейтілген π бөлінген 4 қосылған πn. Енді тағы да теңдеудің екі жағын 2-ге бөліп жүрейік. Сол кезде бізде минус 1-дің n дәрежесі π бөлінген 8 қосылған πn бөлінген 2. n тиісті z. Келесі ә есебі минус түбірасты 3 котангенс 4х қосылған 3 тең 0. Олай болса түбірасты 3 котангенс 4х тең минус 3. Енді теңдеудің екі жағында минус түбірасты 3-ке бөліп жіберейік. Сол кезде біздің теңдеуіміз келесідей болады. Котангенс 4х тең. Енді екі өрнекте бізде минус болғаннан кейін ол бізде плюс болады. Иррационалдықтан арылтайық. Демек түбірасты 3-ке алымды бөлімді көбейтеміз. Сонда котангенс 4х тең 3-тен 3 түбірасты 3. Бізде 3 пен 3 қысқарады, түбірасты 3 қалады. Ал енді теңдеу шешуге өтетін болсақ, 4х тең арк котангенс түбірасты 3 қосылған πn. Жақсы, енді котангенс қай градуста түбірасты 3-ті қабылдайды деген сұрақ туады. Соныменен ойланатын болсақ, бұл бізде 30 градус. Сонымен π бөлінген 6 қосылған πn. Жақсы, теңдеудің екі жағында 4-ке бөлейік. Сол кезде бізде π бөлінген 24 қосылған πn бөлінген 4. n тиісті z. Енді 7-де 8-ші есепке қарайық. 7-де 8-ші есеп дәл солай. Яғни біз бұл жерде нені жаңағы есте ұстауымыз керек? Бұл есепті шығарған кезде жаңағы қандай жағдайға басты назар аудару керек? Ол кезде біз не бір күрделі аргументке жақсылап назар аударып,
бұны қалай істеу керек, яғни логикасы қалай болады. Күрделі аргументке тиіспейміз. Қосылғыштарды біз әбден шығарып, жаңағы синустан әбден құтылғаннан кейін біз осы синустың аргументі болып тұрған өрнекпенен жұмыс жасаймыз. Я? Олай болса, синус жақшаның ішінде, яғни синустың аргументі болып тұр x бөлінген 2 минус пи бөлінген 6 плюс 1. Жақсы, олай болса, есепті шығару логикасы. X бөлінген 2 минус пи бөлінген 6 тең минус 1. Енді минус 1 жағдайы біз өткен сабағымызда қарастырдық, ерекше жағдай. Минус 1-ге синус бірақ нүктеде тең болады, сондықтан біз оны келесідей шығарамыз. Яғни минус 1-дің n дәрежесі дегенге бізде бағынбай кетеді. Сонда x бөлінген 2 пи минус 6 минус пи бөлінген 6 тең минус 90 градус. Және осы 90 градус бізде жалғыз нүкте болғандықтан бұған жаңағы бір шеңберде бір круг жасап кеп, осы минус 1-ге қайталанып отырады. Демек 2 пи период. Соныменен енді бізде x бөлінген 2-ден бөлек мына жерде x пи бөлінген 6 бар. Осы пи бөлінген 6-ны біз оң жаққа шығарып жіберейік. Сол кезде бізде келесідей өрнек шығады. Минус пи бөлінген 2 плюс пи бөлінген 6. Өйткені мына жақтайда міне минус, оң жақ өткенде плюс болады. Ортақ бөлім берейік. 3 қосылған 2 пиен бізде тұрады. Сонда x бөлінген 2 тең. Мынау бізде 3 пиден 1 пиді алатын болсақ 2 пи, 2 пи бөлінген 6 минус 2 пи бөлінген 6 қосылған 2 пи n. Енді мына жерде екеуі қысқарады. Пи бөлінген 3 қалады. Және бізде мынау x теңдеу әлі толық шешіліп аяқталған жоғы. Бізде теңдеу толық шешілгенде x қалуы керек. Демек бүкіл өрнекті мен қазір 2-ге көбейтіп жіберем. Мына жерде екеуі қысқару үшін. Сонда 2-ге көбейтіп жіберетін болсақ, бізде не шығады? Бізде мына жерде пи бөлінген 3 шыққан, оны 2 еселейтін болсақ, соныменен 2 пи бөлінген 3 қосылған 4 пи n тиісті z. 7-де 9-шы есеп. 7-де 9-шы есепте дәл осылай. Дәл осы логикамен шығарамыз. Солай болса, тангенс 2x қосылған 3 қосылған 2 тең. Енді мына жағдайда минус 4, теңдеудің екі жағында 3-ке бөліп жіберетін болсақ, минус 4 бөлінген 3. Енді бұл тангенстің анықталу облысына түседі, өйткені тангенстің жаңағы анықталу облысы минус 90 мен 90 мәндер облысы шығады. Ал енді арк котангенстің анықталу облысына түсіп тұр. Соныменен ары қарай шығаратын болсақ, 2x бөлінген 3 қосылған 2 тең арк тангенс минус 4 бөлінген 3 қосылған пи n. Енді мына жерде минусын шығарып жерсек болады алдына қарай. Өйткені бізде арк тангенс функциясы тақ функция, минусын алдына шығара алады. Сонда 2x бөлінген 3 қосылған 2 тең минус арк тангенс 4 бөлінген 3 жақшада қосылған пи n. Жақсы, олай болса енді біз мынау 2-ні оң жаққа өткіземіз, минус болады. Кейін барлығын жаңағы 3-тен 2-ге көбейтеміз. Сонда минус 2 минус арк тангенс 4 бөлінген 3 қосылған пи n. Осы жерде бізде қазір бүкіл өрнекті мына жерде 3 көбейтеміз 2-ден 3-ке. Сол кезде бізде мынау x-тің өзі қалады. X-тің өзі қалады. Мына жерде бізде 2 менен мына жерде 2 қысқарады. Сонда бізде минус 3 минус 2-ден 3 арк тангенс 4 бөлінген 3 қосылған. Пи-нді да көбейтеміз. Сол кезде бізде 2-ден 3 пи n. n тиісті z деген өрнекті аламыз. Келесі 7-те 10 және 7-те 11 есептерді қарап көрейік. 7-те 10 есепте бізде енді формуланы пайдалану керек. Формуланы қарап көрейік. Қандай формула? Бізде синус 3x және косинус 3x дейді. Аргументтеріне қарайтын болсақ, аргументтері бізде бірдей болып тұр қазір. Аргументтері қазір
бірдей аргумент шығып тұр, иә. Демек бұл 2 болса, егер бізде 2 болса, онда синус 2 альфаның формуласына келеді. Сол үшін біз бүкіл өрнекті қазір 2-ге көбейтіп жіберейік. Сол кезде бізде келесідей өрнек шығады. 2 синус 3х косинус 3х тең. Енді минус 2-ден 1-ді 2-ге көбейтетін болсақ, бізде минус 1 қалады ғой. Ал бұл бізде синус 2 альфаның формуласы. Сонда бізде синус 6х шығады. Еселеніп, 2 еселеніп кетті аргументтер. Тең минус 1. Минус 1 ерекше жағдай. Минус 90 градуста минус 1-ге тең. Периоды 2πn. Жақсы, енді бізде x шығу үшін бүкіл өрнекті 6-ға бөліп жіберейік. Сол кезде x тең минус π бөлінген 12 плюс, мына бөлімге де қазір 6 келетін болса, бізде қысқарады. Соныменен πn бөлінген 3. n тиісті z деп жазайық. Жақсы, келесі есеп бізде синус 6х, синус 4х, яғни синустардың айырымы. Яғни бізге осы есептердің барлығын шығару үшін мынау тригонометриялық функциялардың барлық формулаларын жақсы білу керек екен. Қазір синустардың айырымы дегеніміз ол 2 еселенген синус 6х азайтылған 4х бөлінген 2 косинусқа қосындыны береді. Минус кезінде минусты өз алады, қосындыны косинусқа береді. Демек 6х қосылған 4х бөлінген 2 тең 0. Осы жерде бізде 6х-тан 4х азайтатын болсақ, 2х, 2-ге бөлетін болсақ, х. Соныменен синус х. Ал косинусымыз 10, 2-ге бөлетін болсақ, косинус 5х тең 0. Енді мынау 2-ні бөліп жерсек, теңдеудің екі жағына бәрібір 0 болады. Сосын бізде 2 көбейткіш 0 болып тұр. Синус х тең 0 және косинус х тең 0. Демек, біз бұны алдыңғы сабақтардың барлығынан білеміз. Қашан 2 көбейткіш 0-ге тең болса, біз ол көбейткіштерді жеке-жеке 0-ге теңестіреміз. Сол кезде бізде келесідей өрнек шығады. Синус х тең 0 және косинус 5х тең 0. Бірінші теңдеуді шешетін болсақ, синус 0-ге тең болатын жағдай ол пилар. Соныменен πn болады. 1π, 2π n-дардың барлығы, осы пилардың барлығы синус үшін 0. Ал енді косинус 0 болатын ол 90 градустар, π бөлінген 2-лер. Сонда бізде 5х тең π бөлінген 2 және оның периоды πn болған. Өйткені жоғарғы 90, төменгі 90. Бұлардың барлығы мынау косинус үшін 0-дік нүктелер. Сондықтан да біз π бөлінген 2 периоды π дедік. Жақсы, енді теңдеудің екі жағында 5-ке бөліп жіберейік. Сол кезде бізде π бөлінген 10 қосылған πn бөлінген 5 шығады. n тиісті z. Сонымен енді оқушылар осы есепті пайдаланып, біз келесі есептерді шығара аламыз. Шығару әдісі қарапайым, логикасы қарапайым тригонометриялық теңдеудің логикасымен бірдей. Тек қана бізге формулаларды түрлендіру керек. Осыларды түрлендірсек, қана біз ары қарай есебімізді шығарып кетеміз. Ең бастысы қарайтын болсақ, бүкіл есепте қандай да бір тең, мысалы синус аргументі бізге маңызды емес, аргументінен тез құтыла аламыз. Біз тең деп осындай бір есептелінетін жағдайға әкелу керекпіз. Синус тең мәні, косинус тең мәні, осындай жағдайға әкелу керекпіз. Демек, бізде басында қарап отыратын болсақ, синус х, косинус х. Біз оларды түрлендіру арқылы синус тең қандай да бір сан. Мына жағдайда синус тең 0, косинус 5х тең 0. Дәл осы логикамен басқа есептерді біз шығара аламыз.